Ал Ақшта биомедициналық инженер 100 күнін теңіз астында өткізді. Ол су астында өмір сүруден жаңа рекорд орнатты. Флоридалық Джозеф Дитури бүгін жер бетіне шықты. Зерттеуші теңіз астындағы арнай тұраққа наурыздың бір күні түсіп, 3,5 айға жуық болды. Осы аралықта медициналық және су асты зерттеулерін жүргізіп, оңтүстік Флорида университетінің студенттеріне дәрісте оқыған. Десе де негізгі зерттеу тақырыбы ұзақ мерзімді экстремалды қысым мен оқшауланған ортаның адам ағзасына әсерін бақылау. Себебі бұл тәжірибе болашақ терең теңіз миссиялары үшін пайдалы болмақ дейді мамандар. Айта кетейік, бұған дейін су астындағы қосында ең ұзақ өмір сүру рекорды 2014 жылы орнатылып, 73 күн болған еді. Ал Джозеф Дитури теңіз астында тура 100 күн өмір сүріп рекордты жаңартты. Рекорд орнатуды мақсат қылмадым. Су асты әлемде адамның төзімділігін кеңейту, оқшауланған шектеулі экстремалды ортаға қалай бейімделетінін көру керек болды.